Видишь, разрывается, болит моя душа. Что ты хочешь от меня, моя госпожа? Негізі сезім бөлек бірінші қазақша өлең ғой. Саған сезім бөлек, сенің күлкің ғарыштай, сенсіз қара түнек. Айгүл екеуміз ұрысып қаламыз атты. Сосын мен үйден кетіп қаламын, в общем. 10 минуттан кейін маған жазады, дос болып қалайық дейді ғой маған. Әділ мен мұнайдың ұқсастығы неде? Неде? Екеуі де батыстан шыққан. Осы күштігін. Құрмет достар, бірден фук етіп лайк басыңыз, фук етіп комментарий жазыңыз, және барлық достарыңызға таратыңыз. Сіз үшін бір ғана сәт, біз үшін кайф. Ендеше құрмет достар, қарсы алыңыздар сахнада Әділ және Аи. Қош келдіңіздер! Кәрі, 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 кәрі! Мәссаған міне қол ұстасып, тіпті мұны стилді қарасай бір-біріне түспе-түс, пацет. Old money дейді стил. Old money? Ескі ақша ма сонда? Old money. Сонда стиль, я жалп. Old money деген. Біз түкі әшейін old. Әшейін old. Ендеше құрметті Аи, мінекей. Я, бізде шағын ғана сізге сыйлығымыз бар. Оа, мәне қызықтар саласатынан. Қош келдіңіз. Күшті. Әділ, ренжіме саған сыйлық жоқ енді. Маң сыйлық керек емес, мен сыйлығым қасында. Вау! Өз айтқан жоқ. Қошаметтеріңіз, Әділ және Әйгерім. Кеті жасыл дейбанда. Әділ және Әйгерім бүгін бізде студияда. Аи, Аи. Рахмет көп-көп. Әлі айысын ба, жа Әйгерім дегі берге болмай ма? Айы болу берсін. Әйгерім просто көп та алдын айттым ұжы. Әйгерім деген ұзақ. Жоқ, одан бөлек Әйгерім дегенде төрт қыз бетіп қарайды та. Әй дегенде мен ғана қарайым. Керемет лайфхак, құрмет достар. Әділді де қысқарып жүрмейсін ба атын онда? Қысқарып Ат дейсамадын ба? Ат дейсамадын ба? Ат пен Аи. Ади деп. Немесе Ады. А, Ади десе болады ғой. Ади және Аи. Мәні. Күшті ғой? Керемет шығармашылық. Бағытында жүрген керемет жоп. Сонымен шығармашылықта бір нәрсе өзгерді ма үйленгеннен кейін? Қалай? Негізі бәрі солай. Ол өз тірлігін жасап отырмын, өз тірлігін жасап отырмын сол. Екеуің бірге тұрасыңдар ма жалпы? Бірге тұрамыз. Араласасыңдар ма негізі жалпы? Әркім өз тірлігін істеп отыр. Сонымен жалпы үйлеріңізде кім? Кто главный дома? Былайша айтқанда. Главный иә. Решает ана дейсіз ғой. Міне, вот дұрыс. Осы қазір үйсіп мойындап тастаған дұрыс. Ертең айттың ғой кезінде дейтінше. Советоваться етеміз біздер бір бірімізбен. Любой бір нені таңдау жасағанда. Барлығын кеңесесің ба сонда? Жоқ, барлығы емес енді. Өз жұмыстарымды өзім шеше беремін ғой. Мысалы сен ән жазған кезде өзің әніңді тыңдатасың ба? Обязательно. Бірінші тыңдатамын ғой ше. Аха, госпожа деген әнді бірінші тыңдаттың ба? Иә. Осы кісіге арналды ғой десей. Оның бөлек историясы бар. Аха. Госпожаның. Так, айт бер. Госпожа деген неттік. Біздер Айка екеуміз андай бір момент болды, ұрысып қаламыз қатты. Сосын мен кетемін. Үйден кетіп қаламын, в общем. Аха. Әлішер екеуміз жүрміз ғой, в общем, ресторанда отырық. И мен Әлішерге айтамын, что-то скучно отыр да маған, мен ұзақ отыра алмаймын андай ресторандарда, бір тамақ ішіп аламын да. И сразу айтамын оған, машинаң кілтін берші, машинаға отырайыншы деймін ғой. И сонда любой рандомный бит қоссам ғой осы. Я как раз сол госпожаның биті болады.
сидит сразу на ходу шаду. Видишь, разрывается, болит моя душа. Что ты хочешь от меня, моя госпожа? Я говорю ей больно, хватит, ну довольно. Причинять мне боли, сыпать рану соли. И в шаду сидит, и все. Бір деньги, ты масонда? Сосна, Алишерді бір сағат күтем ғой машинада. Шықпайды ғой рестораннан. Қай Алишер? Қонспаев. Қонспаев па? Сосын шығатты, в общем, оған тыңдатам. Вообще негізі ол бірінші тыңдады. Сосын айырымге тыңдаттым. Негізі сол хит дейді маған. Көреміз енді айқыға тыңдатайын енді. Боле душадан шыққан өлең ғой негізі. Боле жизненный ше. Өмірден пайда болған, яғни сезімнен, сол сәттегі қатынастарыңыздан пайда болған, иә? Негізі андай, енді үйленгендерде ұрыс көп болады ғой. Енді бір-бірін түсіне алмай, бір-бірімен тұра алмай басында сондай болады. Содан өту керек екен, акасы, сондай балнадан. И бізде өтіп-өтіп келе жатқанбыз. Біз ұрыстық қатты керісіп қалдық. И кеше ойлап отырдық та, не үшін ұрыстық есімізде жоқ, вообще не үшін ұрысқанымыз. И ең соңында қатты ұрысқаннан екі жаққа кетіп қалдық, мен үйде қалдым, ол кетіп қалды. Сосын келді да маған өлеңді тыңдатты. А біз табысқан жоқпыз, ол өлең тыңдатып отыр, мен бүйтіп қырсығып тұрмын. Сосын өлең тыңдап жылап жібердім. Мә! Гүл алып келдім ғой саған үшін. Құдай, құдай, құдай. Өлеңді жылап жібердім. Мәссаған. Мына қолымда телефон неше былай түсіріп жатыр оның барлығын. Жоқ, түсірген жоқпын. Оны түсірген жоқпын. Тыңдап отырмын, настроением жоқ, бүйтіп тұрмын, жылап жібердім. Міне видеосын көресіңдер ма деп ше. Яғни ән шығару үшін ұрысып қалу керек па сонда сендерге? Негізі не обязательно. Сосын анау өлеңнің историясы бар, саған сезім бөлек дейтін. Сол өлеңді Оралда жүрмін тоже. Айка Алматыда ол кезде. Ақша вообще жоқ қой уже менде қазір, баратын Алматыға там туда сюда қыдыртып. Ол кезде әлі үйленбегенсіңдер. Иә, иә. Сонда отырмын студияда. Әйгерімге звондаймын, былай былай болып жатыр деймін ғой, короче айтамын оған. В общем, маған поддержка, үлкен поддержка береді. Сөйтіп студияда отырмын, шүкір етемін деп бастады. Бүгін сенім барына деп шығады ғой сөйтіп. Негізі сезім бөлек бірінші қазақша өлеңі ғой. Дуэті орысша жазатын сөйлеймін. Аха. Орысша сөйлейтін, қазір қазақша сөйлеймін. Айтып жүрсек болады. Саған сезім бөлек, сенің күлкің ғарыштай, сенсіз қара түнек, жалғыз сырып қалғандай, түпсіз серен, армандарға қиялдаймын, маған зен-зен, сезімімді алдамаймын. Мәне, мәне. Яғни қазіргі таңда Айка сенің музаң ғой, шабыттандыратын жан, иә? Ал сіз ше, әйгерім? Жалпы сіздің влогтарыңызға шабыт бере ме, әділ? Бір рет ұрсып қағамыз, сөйтіп ойланып отырып сториз түсіріп жібердім. Интрига жасап. Әдетте 15 секундтық түсіретінен бұл жолы 30 секунд түсіріп тастадым. Шабыт келіп. Мәшінеге отырып едім. Мәшінеге отырдым. Рандом бір ән оза салдым да. Сториз түсіріп салдым. Ночной мут деп. Ночной мут деп. Жолда келе жатыр ма? Жоқ, бізде бұрында біздер бәріміз бірге тұрдық та, и бір-біріміз түсіретініміз контент андай жетпей жатса, қасымдағы достарымды, Дилекті, Ахонды солай түсіремін ғой. Қазір болса ешкім жоқ та, и только Адил сөйтіп заставлять десем, ол түспейді еще. Пожалуйста, түсіп жіберші, бүйтіп жіберші, мына жерін сөйтіп жіберші. Сонымен сторисім наоборот азайып жатыр менде, түспейді. Иә, байқадық, кішкене былай белсенділік төмендеп кетті сәл пәл, иә. Әйтеуір қысып жүрген жоқ па, әділ? Түсірме? Жоқ, ондай жоқ, просто менсіз өзің түсіре берші. Любой нәрсені түсіре бер, бірақ менсіз түсірші дейді. Ол просто 7 дубль түсіреді бар ғой, 8 дубль түсіреді. Мен бір дубльна түсем де болды деймін. Уже желание жоқ менде дальше түсетін. Бір түсем де болды, жетеді ма? Ну, вообще негізі запрещать етпейді, андай түсіре бер, любой нәрсені түсіре бер дейді. Тыйым салмайды, иә? Тыйым салмайды. Өз қарап күле отырады. Жарайды, жалпы екеуің енді үй болғаннан кейін ондай-ондай болып тұрады, ұрысып тұрады екенсіңдер. Кейде бір керісіп қалған кезде әділ барып, шабыттанып, толқып ән шығарады екен. Ол моментте сен не істейсің? И жинастырып кетемін. Бүкіл сондай сияқты. Оған дейін шашылап жата ма? Керісіп қалған кездерде. Ашуланып тұрып. Андай дуэті ерініп жатасың да, қазір жинаймын, мен жинаймын деп жатасың. Андай кішкене ренжіп қалсаң, не істерін білмей тыпырлап андай жинап бүйтіп дұрыстап қойып жатасың ғой бүкіл нәрсені. Бүкіл әйелдер сондай негізі. Ол негізі шындық негізінде. Иә. Иә? Әнін көр.
Егер құрметті жігіттер, егер үйлеріңізде азанда тұрып қалсаңыздар, әйелдеріңіз патырлатып үй жинап атса, значит, что-то не то. Иә, ренжіп қалды. Резко флешбектер жіберіңдер. Не болды? Не істеп қойдың? Әділ сияқты ән шығарамаймыз біз. Ал екеуің отау құрғаннан кейін фанаттар азайған жоқ па? Жоқ, фанаттар азайған жоқ. Наоборот, аккаунттар ашылды, неше түрлі. Біз еще басында скрывать еткеміз ғой, жүріп жүргенімізді. Жасырып жүрдің. Жасырып жүрдік, иә. Сосын бір адам түсіріп алып, білмеймін кім екен, бір жас бала бізді аэропортта түсіріп алып та, и салы жерді, сөйтіп шығып кетті, содан кейін призналась, иә, жүреміз деп. Ғалымда үйленгенге дейін қанша уақыт бірге болдыңыздар? Дейін біз ұзақ жүрген жоқпыз, деді бірінші күні предложение жасаған кезінде жүрейік деп ораз айында, екінші күні уже мамамен танысты. Яғни бірінші күні бұл бірге болайық, жұп болайық деп ұсынысын білдірді. Екінші күні бірден барып мамасымен таныстың ба сонда? Сразу танысты. Мақты. Мұнау не деген өз-өзіне сенімділік. Әлде бірінші күні жоқ дедің ба, сөйтіп мамасын көндірейін дедің ба, мамасы арқылы? Жоқ, я деді ғой сразу. Сосын мамасына барамыз. Мамаға келіп сөйтіп айтамын, сіздің қызыңызды алайын. Үйленемін дейді сразу. Бірден екінші күні ма? Иә. Сен бұған дейін вообще қызбен жүріп көргенсің ба? Сосын? Сөйтіп мама добро берді. Шымкент, негізі Шымкентте таныстық. Ага. Біздер как раз Раймен гастролировать еттік, соң Раймен туры болды. Сонда Айканы көрем, Райм екеуміз кіріп баратырк неге гостиница. Олар Анель екеуі тамақ ішіп атыр. Ага. Анель ол подружкасы, да? Иә, подружкасы. И мен Раймға айтам, басқа жерге отырайықшы, мен ол таниды ғой енді олардың бәрін. Ага. А мен танымаймын, мен айтам оған, кеттік басқа жерде тамақ ішіп алайық деп, өзіміз бөлек отырып хотя бы. Потому что мен андай қысылам кішкене андай. Адам көп, yeah. Көп жерде тамақ жамайсың. Жоқ, yeah, ол жақта ай отыр ғой. Батырлы атып тамақ жамай тұрды алдында, бұл әдейін бір джентльмен болып жеу керек қой. Это мясо, ты еще 900 пизан шыға. Жеу керек қой, әдейін бі. Сөйтіп, в общем, прайм алады да, просто қастарына отырып алады ғой. Аха. Сосын отырам, Анель сұрайды, өлең жазасың ба деп заказға. Сосын арасында жазам деймін, туда-сюда, Айкада айтады, сұрайды. Сөйтіп, в общем, танысамыз. И кешкісін концерт болады. За кулисы тұрып біздер, и Айка маған жақындайды, там, өлең жазып берші деп маған. И андай Шректағы мысықтар болады, андай бүйтіп көзімен қарайды ғой маған. Өлең жазып берші деп па? Аха. Сол кезде. Қалай? Камераға қалай? Шректегі мысықтары. Сөйтіп, ұнатып қалам ғой сол кезде. Сол екі жұма да, екі жұма звондап тұрамын мен саған. Постоянно телефонмен сөйлесіп тұрамыз. Екі жұмадан кейін, в общем, уже мен Оралға барып келем уже, кері келем деді Алматыға. Сөйтіп Алматыда кездесеміз, мен айтамын, кездесейік деймін. Ол постоянно подружкасын алып шығады, постоянно. Жалғыз шықпайды. Жоқ, подружка дейтін ол подстраховка ғой ол. Бір нәрсе ұнамай жатса, подружкасыға кеттік, бізге бару керек, шақырып жатыр деп алып кететін адам ғой. Сөйтіп шығамыз да гулять етеміз и екі тағы бір подружкасы келеді. В общем, үш подружкасы болады, жалғыз мен жүрем. Алып кете алмай жатыр ма? Бір подружкасы умный, алып кетеді екінші подружкасын. И біз екеуміз жүрік. Мен Айкаға айтам, я говорю, сен маған ұнайсың деймін. Маған сенің популярностың керек емес, сен это для меня не важно. Просто я хочу с тобой поделить все свои счастливые моменты в моей жизни, дедім да оған. Сөйтіп айттым. Кәдімгідей. И сөйтіп құшақтап аламын ғой. Ол бүйтіп сөйтіп тұр ғой. Қозғалмай ма? А мен бүйтіп құшағыма басып нетіп отырмын. Бір кезде жіберемін, бүйтіп қарайды. Мен ұнататынын білмеймін просто. Мен досым андай, қалайсың деп сөйтіп жүргенмін ғой. Ол братан, братишек, анау мынау деп жүргенмін ғой. Сіз ұнатып қайдан білейін? Сосын в общем мен уже қоштасамыз, ол кетеді. И мен үйге дейін баратқанда жаңбыр құяды ғой қатты сол кезде. И не бар ғой андай, жаңбыр жауған кезде дұға қалу болады дейді ғой. Мен сыртта тұрмын, жаурап екі алақанын жайып алладан сұраймын ғой мен сол кезде. Егер менің адам болса, мені сол адаммен қосшы деп сұраймын. И 10 минут тұрамын да сыртта. Сөйтіп ішке кіріп кетемін, үйде отырмын.
10 минуттан кейін маған жазады, дос болып қалайық дейді ғой маған. Қыздардың ең популярны атмаскасы ғой. Дос болып қалайықшы. Ты достоин лучшего, деген болмады ма? Пешім, пешім, боковой болсын. Скачковый, боковой болады ғой, пешім. Сосын өмірімде грусть болып көтті ғой. Балдар PlayStation ойнап жатыр, менің комнатаға бүйтіп кіріп айтты жатыр. Еще далада жаңбыр жауып жатыр. Жаңбыр жауып жатыр, аха. Кино болып жатыр ғой. Сосын мен түсіндім то, что ладно, мен адам емес сияқты походу деп. Грусть етіп жүрмін 4 күн ба, 3 күн ба. 3-ші күні түнде звондайсың ғой сен маған, иә. Қалайсың деп, то есть не істеп жатсың деп. Сосын жүріп кеттік біз. Мәссаған. Тамаша. Күшті. Керемет, керемет махаббат хикаясы. Мінекей, достар, өз-өзіңе сенімділік керек. Егер сенің адамың болса, айлап, жылдап жүрудің қажеті жоқ. Бірінші күні ұсыныс жасадың, екінші күні барып ата-анасымен таныса беруге болады екен. Мінекей. Отбасыларыңызда басты адам кім дедіңіз? Аха. Мен деді. Сен типа сен за меня решил, все. Что мен? Міне, главный деп, мінекей Айка айтты. Шешімді Айка қабылдады. Ендеше дәл қазір сіздерге шағын ойын. Мына жұптарыңызда кім басты адам? Сондықтан жауаптарыңыз сәйкес келе ме, келмей ме тексеріп көрейік. Сонымен, құрмет достар, мінекей екеуіңізге деп екі табличкадан бердік. Біреуінде әділ және айы деп жазылып тұр. Сіздерге сұрақ қоямыз, сіздер жай ғана осы табличкамен жауап бересіздер. Сонымен, сіздің есіміңіз кім? Аха, дұрыс, әділ және айы. Түсінікті болды, кетті. Кәрі қошеметті, әрігіз. Так, үйде тамақты кім істейді? Қалай сонда? Арасында тамақ пісірем. Қандай тамақ пісіресің? Любой тамақ пісіремін. Уақыт болған кезде, е? Бәрекелді. Жұмыртқаның любой түрі. Астынан, үстінен қуырылған. Үйде бастық кім? Жақсы. Әне. Кім көп ұйықтайды? Рахат екен ғой, рахат. Келесі сұрақ, Инстаграмда кімнің оқырманы көп? Енді бұл. Кімнің оқырманы сапалырақ? Провокациялық сұрақ, сонда сен оқырмандарың сапалы емес па не? Жақында подписчигі көбейіп, андай активный болып кетті менікінен де. Аха, сондықтан айдың оқырмандары белсендірек болыңыздар. Келесі сұрақ. Үйде кім көбірек ақша табады? Ойланды ғой. Жақсы. Егеу екі жақтан опырып атыр екен. Үйде кім көп ақша құртады? Дұрыс қой. Ер адам табады, әйел оны жаратады. Аха. Кім көп тамақ жейді? Қалыспай жатыр ғой. Сонымен келесі сұрақ, кім спортқа жақынырақ? Так. Кім қырсық? Кім тез ренжиді? Кім тез кешірім сұрайды? Аха, бәрекелді. Кімнің дауысы әдемірек? Келесі сұрақ. Екеуіңіздің араңызда кім әдемірек? Бұл енді. Мойындай салды. Және қызық таймс бағдарламасын кім қаттырақ жақсы көреді? Еее!
браво. Қойсаңыздар, олады қошемет, керемет ойын жалпы. Осы, кішкентай ойын арқылы біз бір-біріне деген сезімін, осы отбасындағы жалпы ауа райын түсініп қалдық десек те болады. Бір-біріне деген сыйластық, бір-біріне деген махаббат. Осы ойын арқылы көрінді. Қошемет, рахмет сіздерге. Мен басында ойлаған болам. Бағдарлама үшін осылай, қандай стил дедің? Old Money деген стилмен. Әдейі сөйтіп киініп келген екен, шынымен өздері киім үлгісіне лайықты, кәдімгі күшті жұптары жарасқан, керемет жан екен. Бір-біріне сай керемет жұп десек. Құдай, тура, мәке, біз екеуміздің жанұяларымыз сияқты екен, күшті-күшті. Және де шығармашылыққа келетін болсақ, мінекі біле білсеңіздер, қазіргі таңда әділ, керемет әділдің жоспары бар, алдағы уақытта шетелдік бір әртіспен фит жазайын деп жатыр деп естідік. Иә, ол құпия болмаса. Пока құпия бола тұрсын. Жарайды, құпия бола тұрсын, бірақ қай елдікі? Ресей. Ресей. Аға, танымал әртіс па? Танымал, иә. Өте танымал ма? Жақсы танымал, иә. Аға. Қыз ба, ұл ма? Ұл. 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 Тима-тима? Тима-тимасы. Орысша айта ма? Ағылша ма? Орыс айтады. Орыс айтады. Басқа националист бірақ, орыс емес өзі. Орыс емес. Орыс емес, аха. Камалинавай ма? Сөйтіп отырса, айтып қоямын байқамай. Жақсы ғой. Қаша шығады? Бұйырса осы бір айдың ішінде. Ақылдасып отырмын просто. Аха. Құпия бола отырсың оның. Егер кенше білмеймін десе, я айта бер дегенді білдіреді. Қазір шығарасыз ғой. Айтып қояйын ба? Айтып қояйын. Конфуз дейтін әншімен жазайын деп отырмын. Ау! Кім еді ол? Кім еді ол? Ана өлеңді айтады. Ра-та-та-та-та, заболела голова, да-да-да-да-да. Сол өлеңді айтады. Тик-токта өлеңдер. Сол. Я, тик-токта, я-я. На-на-на-на-на, я. Сыр танымайды жарсыңдар, я. Мен қызым тыңдайды. Алты жаста. Жай там. Я әрине білеміз, сондықтан бұл фит керемет қаралым. Тыңдарманы көп болсын бұл хиттің. Иә. Ал жалпы біреуің блогер, біреуің әнші. Әзілге көз қарастарың қалай өлесіңдер? Әзілдеу жағы қалай сендерде? Слабый. Шуткаларым кішкене слабый мен. Жалпы бір-біріңе әзіл дейсіңдер ма? Иә, негізі. Үйде енді жанұялық әзілдер ол бөлек болады ғой, өздеріңе бір-біріңе деген. Әзілі бар негіз. Әділ просто андай қысылады да көп адамнан, негізі үйде көп әзіл дейді. Үйде ғана әзіл дейді. Ай, сен ше? Әділ айтпашы, әділ сенен сұрайық. Ай, көп әзіл дей ма? Менде 100 теңгелік приколдар просто. Қандай приколым бар еді? Ит ататындар деген тема ғой. Сен өлініп қала беремін соң. Сен шақырватыр дейтін ба? Қалай еді? Просто андай. Кеші. Ау десей. Ау. А, ол емес екен ғой. Ол емес екен. Типа андай не айтасың ғой. Кеші, братан. Скажи 300 ба маған, шүкір. Жоқ, битіп айтқысы келе ғой. Кеші, братан, сені іздеп жатыр. Кім дейсің ғой, короче? Кім дейм? Ит ататындар. Ой, Құдай жаны. Басында күліп жүрдім андай. 1996 жылы. Осы әзіл тұңғыш рет жарыққа шыққан кезде мен 5-ші класта едім. Сол кезде бәріміз ат салысып осы әзілді бүкіл мектеп боп жабылып жаназасын беріп шығарып саған едік. Мінекей айы бүгінде соны қазып алып жарыққа шығарып жатыр. Қошемет ағайын. Сен іздеп жатыр ит ататында. Негізі жақсы прикол еді. Иә, мықты прикол. Енді жаңағы әзілдеу деген бекерден бекер сұраған жоқпыз. Қазір қаншалықты бір-бірлеріңізге біздің авторларымыз жазған әзілдер өтетінін тексеретін боламыз. Жалпы әзіл көтересіңдер ма бір-біріңе бір қатты әзілдеп жүрген кезде? Да? Аха. Жаңа біз негізі бұны әдетте нашар әзілдер топтамаса деп атайтын едік. Бірақ ай керемет ұсынса 100 теңгелік әзілдер деген. Бір-бірі туралы әзілдер топтамасы немесе 100 теңгелік әзілдер. 100 теңгелік әзілдер. Қыздың жолы жіңішке. Әділден бастаймыз деп.
Давай, айдан бастайық. Жан, Диди Рекерстің жігіттері бір-біріне ұқсайды. Не? Бәрі өзінен үлкен қызды алады. Аха. Айтайын ба? Аха. Егер де Айгерім 92 жылғы болса... Не болатын еді? Онда ол Ай 92 болатын еді. Не деген? Теңеу. Келесі. Әділ мен базардағы самсаның ұқсастығы неде? Білмейсің ба? Самсада бір-екі ет, а сенде бір-екі ет. Игра слов. Игра слов. Жүз сенгеме сұлы. 200 ғой. Брекет. Мынау 200 теңгелік әзіл болды. Мынау сәл қосу керек. 150 теңге қосу керек. Так, әділ. Айгерім мен құрылышының ұқсастығы неде? Неде екен? Екеуі де потолок қояды. Вау! Екеуі де потолок қояды. Мынау әзім бұл подкат. Аха, келесі. Ладно. Әділ мен Наурызбай батырдың ұқсастығы неде? Неде? Екеуі де Райымбектен кейін шықты. Комедия наблюдения. Комедия наблюдения. Бірақ екеуі де бұл негіз дұрыс емес әзіл. Екеуі де бір жерден шықты. Екеуі брат қой негізінде. Замандас. Аха. Айгерім мен Чехолдың ұқсастығы неде? Неде? Екеуі де постоянно соткада. Мә, міне. Әзілдің төресі деп бұны айтпас едім. Аха. Әділ мен мұнайдың ұқсастығы неде? Неде? Екеуі де батыстан шыққан. Мәне. Күштігі, осы күштігі. Пушке. Және соңғысы. Тұтығып қолдың ғой. Егер де Ай байға шықса, не болады? Не болады? Ай бай болады. Тамаша, қош еттеріңіз. Және соңғысы бар. Егер Ай юристке оқса, не болады? Не болады? Гай болады. Егер Ай мен Әділ қызық таймысқа келсе, не болады? Қызық болады! Қош еттеріңіз. Керемет эксперимент болды. Өте жақсы рубрика, өзімізге қатты ұнайтын рубрика. Ендіше ары қарай жалғастырайық шығармашылық жөнінде. Жалпы қалай ойлайсың, Ай, неге Әділдің әндерінің көбісі орыс тілінде? Кішкентай кезінен орысша сөйлеп үйреніп қалғандықтан орысша жазады деп ойлаймын. Сол біріншісі өлеңі сезім бөлекті жазған ғой бірінші рет. Сол кезде кішкене қиналатын, қазір енді оңай жазады. Қазір оңай, енді судай ғой негізінде. Сезім бөлек өте күшті ән. Маған өте қатты ұнайды. Ал мына Госпожаның орысша, ал осы орысша жазған әндеріңді қазақшаға аударуға ой жоқ па? Бұрынғы хиттарыңды қазақша аударып қайта жазсаң қалай болады, қалай ойлайсың? Ойламаппын негізі. Көреміз бе? Көрейік. Сонымен құрметті достар, алғашқы рет Госпожа әні қазақ тілінде Әйгерімге арнау. Қош еттеріңіз. Көреміз бе? Керемет эксперимент. Сахнада әді. Сахнада. Көріп тұрсын ауырады менің жүрегім Айтшы саған не керек ханшайым менің Ауыр жаным маған жүрегімде жара Енді жаралама Көріп тұрсын ауырады менің жүрегім Айтшы саған не керек ханшайым менің Ауыр жаным маған жүрегімде жара Енді жаралама сетпе тұз жарама Көріп тұрсын ауырады менің жүрегім Айтшы саған не керек ханшайымым менің Ауыр жаным маған жүрегімде жара Енді жаралама өсіпе жарама Сондаймын мен
Мендегі түрлі сезімді көр, темім узам болсам боламын, звука режиссер қалаймын мен. Өмірдің бірге өткенін, бірге болам, бірге болам, сен бір бақыттымсын менің. Баурайды күн сайын сенің сұлу көздерін, тұңғиықтарға апарады, менде асықпай келдім, кешір енді жаулайды мені. Сені жан дүниен, білден сұлу болсаң да тағы гүлін дап берем. Тұрсана орады жүрегім, айтшы саған егерек қаншайым менің. Ауыр жаным маған, жүрегімде жара, енді жаралама, үсіппе жарама. Көріп тұрсын ауырады менің жүрегім, айтшы саған егерек қаншайым менің. Ауыр жаным маған, жүрегімде жара, енді жаралама, үсіппе жарама. Тамаша! Келіңіз, кәдім! Сонымен құрметті достар, дәл қазір қазақша орындады, таза экспромт дәл осы жерде. Кей кезінде енді аударма болғандықтан, алғашқы рет оқып тұрғандықтан сәл кідірген сәттер болды, бірақ дыбысталуы күшті. Өте әдемі шыққаны. Құдады ма, әйгерім? Рэп күшті болды еще. Рэп тіптен керемет болды. Сондықтан бұл әнді де өңдеп осылай шығарсаң болады. Мынау енді тура аударма десек те болады. Реттеп өзіңе қайтадан жазып шықсаң да болады негізінде. Текст алсаң болады, иә? Текст алсаң болады. Текст, иә. Рахмет. Тегін ба? Рахмет көп-көп. Текст, жаңа өзің айтпақша, 100 теңге. Қошеметтеріңіз, осындай керемет эксперимент бүгін бізде. Қонақта еліміздегі ең сүйкімді жұптардың бірі Әділ және Айгерім. Ай. Рахмет. Вай, вай. Құдай. Иә. Барлықтарыңызға үлкен рахмет. Қызықтаймызға үлкен рахмет. Осындай күшті жерге шақырғаныңызға. Бәрі өте қызық болды. Рахмет сіздерге көп-көп. Рахмет. Ендеше, құрмет достар, дәл қазір сахнада Әділдің орындауында хит «Госпожа» қарсы алыңыздар! Қазақтай сахнасында! Қошеметтеріңіз құрмет достар! Қызық-қызық, мәкемен ерекемен бірге өте қызық. Шапалақ-дұм-қо. Қызық-қызық, мәкемен ерекемен бірге өте қызық. Видишь, разрывается, болит моя душа. Что ты хочешь от меня, моя госпожа? Я говорю ей больно, хватит, ну довольно, причинять мне боли. Видишь, разрывается, болит моя душа. Что ты хочешь от меня, моя госпожа? Я говорю ей больно, хватит, ну довольно, причинять мне боли, сыпать рану соли. Видишь, разрывается, болит моя душа. Что ты хочешь от меня, моя госпожа? Я говорю ей больно, хватит, ну довольно, причинять мне боли, сыпать рану соли. А я такой, в моей голове мысли на минор, ты моя муза. А я твой звукорежиссер, а я хочу провести жизнь только с тобой. Буду с тобой, буду с тобой. Ты моя я буду твой. Меня цепляли каждый день твои милые глаза. Я словно падал в эйфорию, выходил я не спеша. Ну извини, так зацепила меня твоя душа. А я курю, стою в сторонке, я принес вам ландыша. Видишь, разрывается, болит моя душа. Что ты хочешь от меня, моя госпожа? Я говорю ей больно, хватит, ну довольно, причинять мне боли, сыпать рану соли. Видишь, разрывается, болит моя душа. Что ты хочешь от меня, моя госпожа? Я говорю ей больно, хватит, ну довольно, причинять мне боли, сыпать рану соли. Любовь — это небезопасно. Тобой душу, от этого мне классно. Я обречен тобой навеки, ты скажи согласна. Хоть и нету настро, но ты так прекрасна. Не потеряйся, но я найду, найду. Хоть пути километров пройду, пройду. У меня хорошие планы, да я построю сам. Мне нужен дом, где будешь только ты со мной, мадам.
Видишь, разрывается, болит моя душа. Что ты хочешь от меня, моя госпожа? Я говорю ей больно, хватит, ну довольно причинять мне боли, сыпать рану соли. Видишь, разрывается, болит моя душа. Что ты хочешь от меня, моя госпожа? Я говорю ей больно, хватит, ну довольно причинять мне боли, сыпать рану солью.